Төртінші сабақ. Біз енді товарымызды избранныйға саламыз. Яғни бұл 1688 тауы болу сияқты. Бұл пинтодода координат болмайды. Сол үшін, мысалы, мына жақтан көрейік. Бір товарымызды алайық. Мысалы, бұл жерде выбор деген өте көп және арзан. Тамақты да сатады. Аяқ киім, носки дегендер өте көп. Үйге қажетті заттар. Осыны шексіз қарай бересіз тек. Міне қараңыздар, даже косметикаға дейін бар. Мысалы, кисточканы алып көрейік. Енді осыны біз избранныйға саламыз. Ол үшін мына жерде дөңгелек деген батырма тұр. Соны бассаңыз, сіздің товарыңыз избранныйға кетеді. Сіз оны қайдан қарайсыз? Мына жерден аккаунтқа кіріп, жүрек тұрған кнопканы басасыздар. Міне, сіздің товарыңыз шықты, яғни осылай салып, бәрін бірге заказ бере бересіз. Барлығын бір магазинін беру деген жоқ. Жеке басқа магазиндерден бере берсеңіздер де бірге келеді.